Сабасына түскен ғой. Патша бір құлымен бірге кемеге жүзіп келе жатты дейді. Бұрын кемеге мініп көрмеген құл қорқып жылай бастайды. Жұрттың мазасы кетеді. Ешкім сөзбен жұбата алмағанда, бір данышпан кісі: «Егер рұқсат етсеңіз, мен оны тыныштандырайын», – депті. Сонда патша рұқсат беріпті. Данышпан құлды теңізге тастайды. Байғұс құл суға бір батып, бір шығады. Екінші батқанда оны шашынан тартып, қайтадан кемеге шығарып алыпты. Құл кемеге әзер дегенде мініп, бір бұрышқа барып бүрісіп, үнсіз отырып қалыпты. Патша: «Бұл қалай болды?» – дегенде, данышпан: «Бұл адам теңізге батып, оның машақатын көрмегендіктен, өзінің сау саламат отырғанына қадірін білмеді. Бейнет көрмеген адам рахаттың қадірін біл